Это принципиальное противостояние двух непримиримых соперников. Время разговоров и дебатов прошло. Пришло время выявить лучшего в клетке. 3 раунда, 15 минут, 2 бойца и лишь 1 триумфатор. Дорогие болельщики, долгожданный рематч Камиля Каратэ против Адильхана Камалова. И я с удовольствием первым в синий угол клетки приглашаю бойца из Узбекистана по прозвищу Трамплин Адильхан Камалов. Ko'kdalam, ko'kdalam, ozod diyorim dalasi. Bir tomon qaynar buloq, bir yonda oyning shu'lasi. Bunda bulbul chaqchaqi, bunda qumra nolasi. Handalak hidi bilan ulg'aydi o'zbek bolasi. Hayot, gul hayot, hamisha bor bo'lgan hayot. Baxtima ko'z tegmasin, menga yor bo'lgan hayot. Tarqalib, mast to'planib, jamlanib har jonasi. Bir tanu, bir jon bo'lib, ko'paydi o'zbek bolasi. Parcha bulut, parcha osmonga shukr. Menga taqdir tuhfasi, nurli makonga shukr. Tushmagay, to'kilmagay, sochlaring bir tolasi. Yurt uchun hech narsadan qaytmaydi o'zbek bolasi. Hayot, gul hayot, hamisha bor bo'lgan hayot. Baxtima ko'z tegmasin, menga yor bo'lgan hayot. Tarqalib, mast to'planib, jamlanib har jonasi. Bir tanu, bir jon bo'lib, ko'paydi o'zbek bolasi. Shot tutlaring, suv bo'yida soyasi. Tut beshiklar bag'rida ulg'aydi o'zbek bolasi. Ko'kdalam, ko'kdalam, ozod diyorim dalasi. Bir tomon qaynar buloq, bir yonda oyning shu'lasi. Oftobuning doyasi, ko'k dalada rizq terib xalq bo'ldi o'zbek bolasi. Biz ahil, olam ahil, gulu giyohlar ahil. Встречайте, его соперник, красный угол клетки. Боец представляет Таджикистан по прозвищу Камил Каратэ Камариддин Камалов.
пацан, быстрый как Сапсан. Сделал себя сам, сердце Таджикистан. Стиль заколотый свеж, делает хайп и трэш. Забирает свой кэш. Таджикистан попрешь. Полный заряд на 100, бабки летят на стол. Этот пацан как волк, этот пацан как ствол. Знает слово назад, взгляд прямо в глаза. Видит только азарт, бапеш алга. Казахстан алга, Таджикистан попрешь. Казахстан попрешь, Таджикистан алга. Каждый, кто тебя тронул, пусть тоже хайпует. Хоча бегу, киман мана, амидуну манкию. Таджикистан попрешь. Казахстан алга. Ты пацан, быстрый как Сапсан. Сделал себя сам, сердце Таджикистан. Стиль заколотый свеж, делает хайп и трэш. Забирает свой кэш. Таджикистан попрешь. Полный заряд на 100, бабки летят на стол. Этот пацан как волк, этот пацан как ствол. Знает слово назад, взгляд прямо в глаза. Видит только азарт, бапеш алга. Казахстан алга, Таджикистан попрешь. Казахстан попрешь, Таджикистан алга. Каждый, кто тебя тронул, пусть тоже хайпует. Хоча бегу, киман мана, амидуну манкию. Уважаемые дамы и господа, настало время представить вам соперников. Этот боец выйдет в центр клетки из синего угла, и ему 22 года. Рост его 174 сантиметра. Официальный вес бойца зафиксирован на отметке 71 килограмм ровно. В его профрекорде 5 побед при 3 поражениях. И он из города Ташкент, Узбекистан, по прозвищу Трамплин, Адильхан Камолов. Красный угол клетки его соперник. Бойцу 36 лет. Рост его 175 сантиметров, вес 71 килограмм. Ровно его профессиональный рекорд. 5 побед при 2 поражениях. И он представляет команду Ахмат Таджикистан Раджабали Байонов из города Душанбе, Таджикистан. Камил Карате Камариддин Хасанов. Мы желаем спортсменам удачи. Долгожданное противостояние. 3 раунда по 5 минут. Ваш рефери в клетке. Телек Бапанов. Бойцы на середину. Поприветствовали, вы профессионалы, правила знаете. Экипировку не трогаем, сетку не трогаем. Мои команды выполняются быстро и четко. По углам, защищайтесь. Жылдың ең асыға күткен реваншы дейді. Қалың жанкүйер көрейік, бұдан не шығатын. Адильхан Камолов, Камариддин Хасанов бүгін нүкте қояды. Біраз
шулады бұл екі жігіт. 1,5 жыл бұрын алғаш рет кездескен болады. Даумен аяқталды ол жекпе-жек. Ал кеттік. Көк бұрышта Камолов, Хасанов қызыл бұрышта. Бастаймыз. Біреуі күреседі, біреуі тебеді. Солай ғой, Арман? Ну, по всей видимости, план, наверное, таков. К началу этого поединка много было сказано, много было сделано. Скандальное завершение первого поединка на Octagon 42. Теперь уже спустя сколько времени, 64-й ивент, нам дарит реванш этого поединка. Вот уже вторая встреча. Иә. Сақ, бір-бірін аңсумен болуда. Камолов күреседі. Оң қолмен қазір жақсы қарсы алды. Неплохо здесь попадает справа. Камарадин Хасанов. Хасанов әрине қарымта шабуылдарға ден қоятын бірден білдіртіп қойды. Камолов күресу керек. Күресу керек. Еркебұлан тоқтар көрсетті. Бұл спортшы қарсы қалай жұдырықтасу керек екен. Карате қазір дәл сол тактиканы қолданып жүр. Жақындай алмайды. Камолов жақындаса соққының астына қалатын біліп отыр. Да. Не торопится. Ну и Камолов. Но также выжидает. Удильхон. Тым көп үзілісті. Шабуылдардың арасында үзіліс көп. Жаман емес. Алдап соқпақшы болды. Жоқ. Слишком зажатым, кажется, Камарадин. Тейкдаун жасау керек. Хватил ногу. Есть перевод. Возможность для Удильхона. Забрать спину. Ұстап қалады. Мойындалады ма? Опасно. Удильхон Гафаров выходит на удушающий прием. Ерте асуға болмайды. Аяқ салып созу керек. Өте қауіпті позиция. Тамаша. Нығайта алмай жатыр өзінің позициясы. Жақсы ұстады. Міне, мойын алынған жоқ, әлі желкеден қысып жатыр. Иектен. Руку спустить. Чуточку ниже. Шығару керек, Орған алды бұл тұста. Камарадин Хасанов тағы да салып жатыр қолды. Болмайды, қайта әрине мойынға салады қолды қазір. Тамаша. Қазір енді шынтақ кетеді. Шынтақты салады. Камарадин Хасанов. Ал. Бұл тұста жатып ауыртуасын жасауға тырысып көрмекші қазір. Камолов көздеген үш бұрыш. Аяқпен белсенділік жоқ. Тілек Бапанов қазір аяққа тұрғыз жіберу мүмкін, былайша жалғаса беретін болса. Да, пока что без изменений. Он оказывается внизу. Камарадин пытается работать с гардом. Самая, конечно же, лучшая сторона Камарадина, если честно. Больше у него получается работать в стойке. Но, тем не менее, в последнее время очень здорово потянул борьбу. Салмақта қосты ғой. Бұрын сәл жеңілірек еді. Үшбұрыш шабады қазір. Үшбұрыш дайындап отыр. Да, обратите внимание, что закинул уже ногу на плечо, пытается закрыть треугольник. Камарадин должен быть очень внимательный. Хасанов бұны түсінбей жатқан сияқты қазір, қайда бара жатқан. И наоборот, сам глубже туда уходит, вниз, помогая тем самым Удильхону. Керісінше, көмектесіп жатыр қазір. Самый, конечно, удачный ракурс, но тем не менее пытаемся разобраться. Белді түзеу ұстау керек, басты жоғары көтеру керек. Хасанов, бірақ бұл жерде мәселе Удильхонда уақыт жетеді ма? Уақыт жетеді ма? Толықтай жабуға. Міне, демін салып жатыр жамбастан. Тамаша. Раунд меньше минуты остается, кстати. Раундты Хасанов алды десек артық айтпаспыз. Болмады. Басымдылық сақтап қала береді бұл тұста. Не пытается даже вернуться в стойку. Камолов. Из этой позиции.
Полный маунт оказывается. 10 секунд остается. Стай алмады. Соққы жасауға болады бұл жерде. Не хватит времени для технического нокаута, но тем не менее. Первый раунд такими действиями. Первый раунд завершен. Раунд Хасановтікі. Камил Карате бұл раундты алды. Тамашалап тұрайық раундтың ең қызық деген сәттерін. Seconds out, внимание, секунданты, освободите октагон. Ждем начала второго раунда. Бізді қазір әлеуметтік желіден 190 мың адам тікелей эфирде қарап отыр. Бұл тек қана YouTube'та, Арман. Әр мемлекеттің ұлттық арналары бар екен, ұмытпа. Бұл екі жігіт шынымен де қазір рекорд жасауға жақын тұр. До 90 тысяч зрителей в прямом эфире на YouTube-канале Octagon TV. Бірден ығыстыра бастады. Взял инициативу в свои руки Одельхон. Түсініп отыр, алғашқы раунд өтті. Бүйірден жақсы салды. Алғаш жекпе-жекте де осы соққыны дәл салған еді. Ал Камолов болса қазір аяққа жармасудың амалын іздейді. Әзірше басқа мүмкіншілік жоқ. Выжидает, осторожничает. Камарадин Хасанов. Тамаша, міне, жет тағы да сол қателік. Играет в спину здесь и сможет ли выжить максимум. Қайрадан арқасына шығарып қойды. Жақсы мүмкіншілік қазір тек қана шығарып алмай бұл жерден Камолов. Нәтиже шығару керек. Құшағынан шығармау керек қарсыласын. Батырге тартып алып, шабуыл ұйымдастырса болады. Аха. Аяқтан нықтыр. Торды жақсы қолданып. Камарадин Хасанов, ал Камолов не істейді? Бұлай тұра беретін болса рефери қазір қайрадан ортаға шақырады екеуін. Жақсы. Неплохо, Одельхон здесь отработал. Асықты, жіберіп қойды. Теперь уже Камарадин пытается перевести, есть перевод. Камил Карате қазір тіпті маунтқа шығып алады ма, не істейді? Оказывается в маунте. Отырып алды қарсыластың 3 үстіне. минуты до окончания второго раунда. Стай Может алмады позицияны. заправить ноги необходимо. Енді бұл Слишком высоко сидит, кажется. Камарадин теперь уже сам попытается пройти. Құлқындырады ма? Хасанов! Ұстау Нет, керек. не Ең получилось. алдымен бұл жерде тек қана позицияны ұстауға ұмтылу керек. Это уже не Камиль Карате, это уже Камиль Джиу-Джитсу. Камил борьба дейсің бәлде, Шынтақты қосады. Шынтақ керек бұл жерде, ең жетіспей тұрғаны шынтақ шығар. Хасанов. Тамаша. Ой-ой-ой, Камолов прихватил здесь руку, необходимо. Выше сесть, скорее всего. Сәл сілкіп жерсе астында қалады қазір. Шығармау керек. Много суетится Камиль. Камолов шығармау керек қарсыласын астынан. Жоқ. Партады ұстап қала алмады. Половина раунда позади. 2 минуты остается. Не бар 2,5 минуттың ішінде не болып не қоймады, Хасанов әлдеқайда шаршаған сияқты болып көрінеді. Ну и разница, конечно, в возрасте есть у них. 36 лет Камилю и 22 года Одельхон. Терең тыныс алып отыр қазір. Байқадың ба, міне жаңағы шабуылға көп күш салып қойған болу керек. Қазір енді сәл қалпына келіп алудың амалын іздейді.
Ал біз құрмет көрермен 200 мыңға жеттік тікелей эфирде. Октагон лигасының YouTube арнасында қазір 200 мың адам дәл осы жекпе-жекті тамашалап отыр. Бұл тек қана YouTube-та екенін естеріңізге салып отырайын. Қыстырды. Камолов керек ары қарай шабуыл. Нені күтіп тұр? Уақыт жоғалтып отыр ғой. Да, по всей видимости, хочет отдышаться, скорее всего. Камиль. Жалғастыру керек ары қарай. Шашаған сияқты. Камолов та қазір. Мұнаны Марсель Мырзадан үйренген болу керек, Нұрланбек Мырзаның сүйікті әдісі жүзеге аспады бұл жолы. Және қара тағы да өрмелеп маунтқа шығып алды. Қазір соққы жасап, мерзімнен бұрын аяқтауға да мүмкіншілік бар. Шығаруға болмай. Камолов қаншалық шаршады екен. Тамаша. Он уже не так активен, как Хасанов, номер 1. По всей видимости, усталость дает себе знать. Күрес көп шалып кеткен сияқты, Болмады. Міне позицияны ұстай алмайтын осы жерде байқалып қалады. Осымен екінші рет дәл осындай жағдайға тап болып отыр. У нас 20 секунд до окончания второго раунда. Екінші аяқ салады. Қазір дәл осы жерде демалып жата берсе де болады. Уақыт әрине Хасановқа ойнап жатыр қазір. Ол раундты да әрине тәжік жігіті алып кетті. Раунд Хасановтікі. Камолов 3-ші раундта мерзімнен бұрын ұтатын бір айла таппаса, жекпе-жекте жеңіліске ұшырайды деген сөз. Ал біз 200 мыңдан асып та кеттік. Еркебұлан Тоқтардың өзі қазір жүгіріп барып өз кеңестерін беріп жатыр. Камараддин Хасановқа Уважаемые секунданты, покиньте клетку. Second round. Үшінші раунд. Друзья, поддержите спортсменов! Третий, заключительный раунд. Үшінші раунд, ал бастауға дайынбыз, кеттік. Дәл осы раундтан кейін барлығы да белгілі болады. Бірден жақындады. Әзірше барлығы дұрыс. Қысым көрсетуге. Бэкфист. Күткен жоқ бұны. Хасанов күресетті ойлады. Әділхан болмады. Қарымта шабуыл керек. Хватит ли сил для такой же активной работы у Камиля в третьем раунде. Ығыстыра бастады, бірақ әлі де бата алмай тұр тейкдаун жасауға. Міне осы жерде кіру керек қой. Қарсыласын арқасымен апарып, міне торға тіреді. Да, Камолов все еще Міне осы жерде кіру керек. опасается все еще. Хватил ногу. Тамаша, бар тейкдаун. Бірақ Есть ли позиция? позиция жоқ. Тейкдаунның салдары позиция болу керек. Бірақ ала алмады, керісінше қазір өзін апарып осындай жағдайға тіреді. Қазір екі аяқты қосады ма? Бұл жерде денеге үшбұрыш жасап жатып алса, онда жарайсың. Жаман емес, қазір қиын болады жағдай. Армбар болмады армбар. Попытался выйти на рычаг локтя, но поспешил. Әділханның сүйікті әдісі бұл. Армбарды жиі жасайды, қолынан келеді. Ең үлкен жеңісі Еркебұлан Тоқтарды осылай жеңген естеріңізде болса. Да. Хасанов бұл әдіске де дайын болып шықты. Ұрған алды. Жаудыра беру керек. Үшінші раундты кешіңіздер. Әзірше Камолов алып келе жатыр. Шаршаған сияқты.
Коленом здесь пробивает. Опасно здесь было движение в голову из этой позиции. Да, многие бойцы, я так понимаю, не до конца осознают, когда именно можно нанести удары в этой позиции, когда нельзя. Ережеге сай емес соққы жасалынды. Жағдай мәз емес. Қолы кедергі болды, толықтай бастан тигізе алмады соққыны. Жалғастыруға болады. Камиль каратэде былқ еткен жоқ. Лишили из этого позиции Адильхона Камолова. Жап-жақсы. Енді өзінің кінәсі, өзінен ғана көрсін. Жап-жақсы позициядан айылып қалды. Бұған тек қана Камоловтың өзі кінә. О, тиді және. Снова клинч. Снова попытка, я так понимаю, перевода, но здесь Камарадин пытается забрать спину своего оппонента. Енді байқасаң Хасанов та бір өзінің күресінде сенімді бола бастаған сияқты, иә? Күресуден қорқып жатқан жоқ қазір. Уақыт созып тұра береді. Бұл жерде Адильхон күресу керек. Жұмыс жасау керек. Уақыт созып тұрып алды. Для Клапанов рефери вмешался и продолжается у нас поединок в центре октагона. Адильхон уже тяжело дышит, обрати внимание. Своим видом показывает, что устал. Енді 2 раундта жеңіске лайықты жұмыс атқарып шықты Хасанов, сондықтан қазір 3-ші раундта міне велосипед қосып жүре берек. Болмады. Шабуылын көрсетіп қойды өзінің аубаста. Последняя минута. Джеб тиді. Колено в клинче от Камолова. Камоловтың тіпті тейкдаун жасауға да мұршасы қалмаған сияқты. Міне, орға тіреді қазір. Хасанов қарымта шабуыл жасауға болады, бірақ қажет емес. Қазір тактикалық жеңіс керек. Ең алдымен шалып көреді ме аяқта? 1 минут. Да, необходим тейкдаун для судьи. Торды ұстады тағы да. 2 нарушения. Дело пахнет желтой карточкой. Бұл ереже бұзуды мен өзінің жеңілісін мойындау деп білем. Камолов өзінің жеңілісін мойындады осындай құйтұрқы әрекеттер арқылы. Да, сначала был удар коленом. Запрещенный теперь уже держался за сетку октагона. Тейкдаун керек! Жарайсың, жаман емес. Міне, соңғы мүмкіншілік енді. Камолов осы жерден бірдеңе бітірмесе болмайды. Межіне мұрын аяқтаудың амалын іздеу керек. Жоқ, позицияны ішлей алмады. Біртіндеп маунт алуға да болады. Хасанов уақыт созады әрине. Зымырап бара жатқанын біледі уақыттың. 30 секундтай уақыт. Да, рисковать нужно Адильхону. Салды. Позицияны жақсарту керек. Тағы да бір соққы. Болмады бұл жолы. Және Хасанов уақыт ұтып алады бұл жерде қазір. Байлап жатып алады. Жекпе-жек аяқталды. Құрметті көрермен, нүкте қойылды деуге де болатын шығар. Төрешілердің шешімін күтейік, бірақ бұл жекпе-жекте кім жеңіске жеткенін өздеріңіз түсініп отырсыздар. Камеру пропусти.
Уважаемые дамы и господа, вне зависимости, кто победит или проиграет, давайте поаплодируем спортсменам! Единогласным решением судей победу в этом поединке одержал Комаридин Хасанов! Аплодисменты его соперника Дилькон Камалов!